1,5 жыл күрестен кейін Ресей Украинаның Покровск бағыты бойынша бірқатар алға жылжыды, бәрібір осы қаланы алып тынатын сияқты. Трамп Томагавк зымыранын Украинаға бермейтін болып шешті. Және Украинаның дрондары да Ресейдің жеріне жетіп, энергетикалық нысандарды және мұнай өңдеу зауыттарын жарып жатыр. Сәлем достар, армысыз ағайын, менің есімім Аида Қыдырбай. Арнама қош келдіңіздер. Екі елдің арасындағы Украина-Ресей арасындағы соғысты жазып жүрген, осы арнамда айтып жүрген Европадағы аз қазақ тілді тілшінің бірімін. Сондықтан комментарий жазыңыздар, арнама жазылыңыздар. Бұл менің ақпаратымды алға жылжытуға көмектеседі, және қазір гибридтік соғыс, қазір ақпараттық соғыс, сондықтан біздің де ана тіліміздегі жаңалықтар айтылуы тиіс. Екі тарапқа да бейтарап барынша шынайы ақпаратты мен де беруге тырысып жүрмін. Сондықтан сіздердің қолдауларыңыз маңызды. Бұл мені жалпы YouTube-тың алгоритмі үшін, мен үшін, ақпараттық қазақ тілді жаңалық үшін сіздердің осындай аз ғана қолдауларыңыз үлкен қадамға жеткізуге барынша тырысады. Сонымен, Покровск бұл Донецк өңіріндегі 2024 жылдың мәліметі бойынша, қыркүйегіндегі мәліметі бойынша 28 мың адам тұрған қала, кішігірім қала деуге келмейді. Бұл Донецк өңіріндегі логистикалық және геомаңызы бар өте маңызды қала. Сондықтан екі тарапта бұл қаланы украиндықтар бермеуге, орыстар басып алуға барынша тырысты, және пропагандалық бақ құралдары айтатындай, бұл қаланы босату үшін біз 2 жылға жуық күрестік деп айтады. Босату дегенде енді фашистерден, нацистерден босатамыз дейді, бірақ осы жақында ғана Reuters агенттігі арқылы да басқа бақ құралдары, үлкен бақ құралдары Покровсктың қазіргі өте аянышты күйін көрсетті. Кезінде Мариупольда мысалы 500 миллионға жуық адам тұрды, оны да күл талқаны шықты. Оны да Ресей тарапы Мариупольда біз фашистерден, біз нацистерден босатып жатырмыз деген мәліметті таратқан еді. Әрине, ол өзінің аудиториясы үшін, өзінің халқы үшін, өзінің қоғамы үшін Ресейдің пропагандалық бақ құралдары осыны істеді. Осы арқылы шынымен де өз халқын сендіріп көндіруге тырысты. Бұл жерде шынымен де нацистер, бұл жерде шынымен де орыстарға, орыс әлеміне үлкен зиян тигізіп жатқан Украин елі тұрып жатыр. Сондықтан бұл қаланы біз өзімізге қайтаруымыз керек деген месседж тастайды. Сол арқылы 11 жыл болды негізде екі ел арасындағы соғыстың басталғанына, бірақ ашық түрде жаңағы жаппай басып кірген уақыты ол 3,5 жыл, 4-ші жылға тақап қалды. Міне осы 4 жылда орыс тарапы Украинаның 20% жерін басып алды, өздерінше айтпақшы қайтарып алды. Пропаганда үшін айтатыны ол жаңағы фашистерден, нацистерден босаттық деп айтады. Сол Покровск бағыты бойынша бұл жеңіс Ресейге, әсіресе Путинге өте керек еді. Өйткені Трампқа міне біз бәрібір де алға жылжып келеміз, біз бәрібір де осы жерді қайтарып алдық, бәрібір де біз жаңаға қағаз жолбарыс емес, біздің шынымен де мүмкіндігіміз бар деп көрсетпекші, яғни өз айтпақшы картаны көрсету үшін осылай барынша Ресей тарапы Покровск бағытын алу үшін өте күш жұмсады, және өте адами факторлар ішінде, фактор болғанда адами ресурстар көп жұмсалды. Ақырында міне осы қараша айының басында Украина тарапы да, 2-ші қараша күні Зеленский де Покровск бағытындағы соғыстан қатты қиындаған, және орыс тарапы осы 1 батальондай адам осы Покровск бағытына енгенін, және жуық арада Покровсктан айырылу мүмкін екенін жазып жатыр, және бұны дәлелдейтін бірқатар жаңағы видеолар бар. Әсіресе оны Украина тарапы да жариялады. Дрон арқылы түсірілген өте аянышты күйде үйлер, жалпы Покровск жаңағы қаласы бойынша
қираған үйлерді көрсетті. Оның ішінде енді әрине өте жан ауыратын видеолар, қаланың сау тамтық жері қалмаған, күл талқаны шыққан, қандай фашистерден, қандай нацистерден орыстардың бұл қаланы босатқаны белгісіз, өздерінің жаңағы арам ниет үшін осы қаланың ит талағандай аянышты күйге енгізді. Және бұл бағыт өте маңызды, қайталап айтам, екі ел үшінде. Бірақ бұл Донецк өңірі, орыстар міне 4-ші жыл болды, толығымен Донецк өңірін басып алуға әлеуеті жеткен жоқ. Бірақ бұл бағыт, бұл қала орыс қоғамына міне біз алға жылжып келе жатырмыз, міне біз Украинаны жеңіп жатырмыз, міне жаңа жылға таман осындай жетістігіміз бар деп көрсету үшін бұл қаланы алуы орыстарға өте маңызды еді. Және бұл ретте Трамп та Томагавк зымыранын Украинаға бермейтінін жариялады, бірақ себебі ретінде бұл өзімізге де керек. Бұл қару өзімізде де аз деген сияқты сылтауы бар. Бұл тек қана сылтау, бұл қарудың шынымен де жаңағы ақш-та жететіні, өздерінде жеткілікті екенін бірқатар сарапшылар да жазған еді. Бірақ екі ел арасындағы соғысты ушықтырмау үшін Трамп бәрібір осындай шешім қабылдаған сияқты. Бір жағынан Украинаға дәл осы Томагавк зымыраны тура керек деген ондай қатты бұл қарудың тіпті бұл соғысты шешуші рөл атқарады, осы қару қатты керек деген ақпарат ондай қатты маңызды емес. Оны украиндық блогерлер де жазып жүр. Негізі Украинаға мысалы Томагавк қаруын 1-2 рет қана атқылауға болады. Оның жаңағы ұзақтығы үлкен. Ал Украинаға бұл қарудың шынымен де аса қажеттігі жоқ. Украинаға қару керек, Украинаға зымыран керек, Украинаға шынымен де бір 5000 шақырымды еңсеретін емес, 1000-2000 шақырымды еңсеретін зымыранның керек екені рас. Өйткені энергетикалық нысандар бар, мұнай өңдеу зауыттары бар, жаңағы дрон шығаратын, қару шығаратын өте көп зауыттары бар. Дәл қазір осы соғысты ұстап тұрған Ресейдің жерлерінде бұл зауыттардың күлін көкке ұшыру үшін әрине Украинаға осындай алыс қашықтықта ұшатын зымырандар керек. Бірақ Томагавк дәл қазір осы екі ел арасындағы соғысты шешуші рөл атқарады деп айту қиын. Жалпы Украинаға зымыран керек, бірақ бұл зымыранды Америка беруге асығып отырған жоқ. Дей тұрғанмен де Украинаның дрондары Ресейдің жеріне жетіп жатыр. Бірқатар өңірлерде мұнай зауыттары жарылды. Әрине оны пропагандалық бақ құралдары жазып жатқан жоқ. Мұнай тапшылығы сезіледі елде. Бірақ бұндай ақпаратты әрине өз халқынан жасырады. Сондықтан да көптеген жаңағы мемлекеттік әсіресе телеарналар бұл жаңағы сезондық жетіспеушілік, ешқандай да тапшылығы жоқ деген сияқты жаңалықтарды жариялап жатыр. Сондықтан да Украина тарапы Америкадан қару сұраған себебі осы, барынша жаңа Мәскеуге жақын, барынша Мәскеуге жететін зымыран берсе екен деп. Өйткені облыстар ол бір бөлек, ал халықтың жүрегіне келіп тиген кезде, әрине мен мұнай зауыттарын айтып отырмын, өйткені Украина тарапы қаншама күніне жаңағы адамдарынан айырылып бейбіт халқына орыстың қаруы жетіп жатқанымен жауап ретінде ол халықты атқыламайды. Орыстың халқын атқылаймыз деп отырған жоқ. Ол үшін қару да сұрап отырған жоқ. Украина тарапы мұнай зауыттарын энергетикалық нысандарға жетсе екен деп біздің дрондар, біздің қару, сол үшін қосымша қаруды сұрайды. Бірақ Украинаның дрондары да Ресейдің аумағына жетіп жатыр. Қайталап айтам, мұнай зауыттары жарылды. Не үшін бізге жауап келеді? Не үшін бізді атқылап жатыр? За что деп орыстардың шырпыр болып жатқан себебі түсініксіз. Өйткені өздері Украинаның жерін атқылауға келгенде өте мәстір, қазақша айтқанда. Ал жауап қатқан кезде олар әрине таң қалып, қалайша бұл деген әсіресе Захарова деген, жаңағы Мария Захарова деген бар ғой.
таң қалып, бұл деген дұрыс емес. Орыстар тек қана күштің тілін түсінетін халық, тек жауапты ғана түсінетін халық. Оларға мәймөңкелеп сөз айтуға болмайды. Олар адамша сұрағанды түсінбейді, тек жауап келген кезде таң қалып, қалайша Украинаның дрондары, қалайша Киевтік режимнің дрондары, қалайша нацист пен фашистердің дрондары біздің жерге, біздің елге келіп жатыр деп таң қалып, сол төңірегінде әңгіме айтып, сөйткені әрине мені де күлкімді келтіреді. Өздері Украинаның жерін атқылағанда әрине өте белсенді, ал жауап алуға келгенде шырпыр болатыны түсініксіз. Дей тұрғанмен де Ресейде осы әсіресе соғыстың 3-ші жылында жауап ала бастады Украин тарапынан. Әрине ол дрон, зымыран емес, өйткені Ресей Украинаға баллистикасы бар, қанатты зымыраны бар, дроны бар, жаңағы шахеды бар, баллистикалық қаруы бар. Мысалы, оны жіберген кезде, әрине бейбіт үйге келіп түскен кезде бұл өте қайғылы жағдай, өйткені адам қайтыс болады. Соғыстың өз ішінде, мысалы, Майдан шебінде соғысқан бір бөлікте, бірақ түн ішінде баллистика зымыраны ұшып келген кезде, әрине бұл соғыстың дәл қазіргі 21 ғасырдағы соғыстың айлалы соғыс екенін, лас соғыс екенін, кір соғыс екенін, және орыс тарапы Украинаның бейбіт тұрғындарын жіберу арқылы барынша Украина халқының рухын сындыруға, әсіресе қыс алдында қиындықты арттыруға, блэкаут жасауға, жаңағы жарық жоқ болса екен, жылу жоқ болса екен, Украина қоғамы дүр сілкінсе екен, сол арқылы жаңағы қоғамның екі жарылса екен, өз билігін құлатса екен деген арам ниеті жатыр. Бірақ 4 жыл болды, Украинаның сағы дейміз ғой, сағы сынбай тұр. Өйткені бұның бәрі осылай істелу үшін, мұның арам ниеті бар екенін, көршісінің келген зобалаңы бәрібір бұл халықты сындыра алмайтын сияқты. Өйткені шыдап беріп тұр. 4 жыл өзінен 33 есе үлкен көршісінің осындай аяусыз әрекетіне көнді, мойындады, жағане оған қарсы тұр. Украина қоғамы қазір осындай. Сондықтан да әрине олар Ресей тарапына дрон емес, зымыранның да жетсе екен деген сондай бір өшпенділігі бар. Әрине соғыс болғаннан кейін әсіресе мысалы жақыннан айырылған, ағасы соғыста жүрген, әкесі соғыста жүрген Украина адамдарының сондай ыза кегі бөлек көршісіне деген. Және бұл халықта дәл Украина сияқты зардап шексе екен, біздің де зымыранымыз осы елге жетсе екен, біздің де зымыранымыз Ресейдің күл талқан шығарса екен деген ниеті, арманы бар екен. Мен әр кезде украиндармен араласқан кезде соған көзім жетеді. Бірақ әрине соғыстың тоқтағанын қалайсың, бірақ Ресей тарапы соғысты тоқтатуға мәжбүр емес. Қыс алдында әсіресе тағы қайталап айтам, екі тарапта барынша жылусыз бір-бірін жарықсыз қалдыруға тырысады. Бірақ Украина тарапы міне өзінің дрондары арқылы да жауап қатуға мұршасы жетіп жатыр. Ал Трамп, Томагавк қаруын бермейтін болды, бірақ Европаның өзге де елдері Украинаға, мысалы Испания, маған босқындық соғысқа байланысты босқын статусын алған елдің бірі Испания. Ол мысалы Украинаға өте қатты көмектеседі. Оны бақта дарылдатып, дүрілдетіп оны жазбайды, бірақ барынша жаңағы медициналық құрал жабдықтар болсын, әскери киімдер болсын, Испан Украинаға осылай көмектеседі. Әрине бұл тағы қайталап айтам, бақта ондай қатты айтылмайды, бірақ көмегін көріп жүрміз. Сіздер қалай ойлайсыздар? Покровск бағыты бойынша жаңалықтарды естідіңіздер ма? Жалпы екі ел арасындағы соғысқа бақылап жүрсіздер ма? Әлде бір тақырыпты қайта-қайта айта бергеннен кейін, соғыс ұзаққа созылғаннан кейін, әрине бұл тікелей қатысы болмағаннан кейін бұл тақырып ұмытыла бастаған шығар қоғамда. Өйткені қазір біз көбінесе жаңағы тұрмыстық жаңалықтарды көп жақсы көретін халықпыз ғой, бірақ осы соғысты да бақылап отыру үшін, осы соғыстан сабақ алу үшін де
мұндай соғыс тақырыбындағы, әсіресе Украина Ресей арасындағы конфликтін де бақылап отыруымыз керек деп ойлаймын. Комментарий жазыңыздар, арнама жазылыңыздар. Мен үшін бұл үлкен қолдау, ары қарай да жаңалықты жаса беруге үлкен мотивация береді. Онда келесі кездескенше аман сау болайық.